Bugün biz осыған дейін өткен бірнеше сабақтарды көрген болсаңыздар, модал жетістіктерді қайталап келеміз. Соның ендігі жаңа тақырыбы ретінде біз бүгін шөт модал жетістігін өтетін боламыз. Негізгі құрылымы осы болғанымен, бұл модал жетістік ретінде де өте негізгі маңызды рөлдердің бірін атқарады. Шөтті алдымен салыстыру үшін біз көп не проблема тудыратын жағдайды айта кетсек, шөтті көп ағылшын тілін үйренуші адамдар must немесе have to модал жетістіктерімен шатастырады. Негізі бұларды шатастырмаудың негізгі бір жолы бұлар негізгі адамның міндетін дәйектейді. Ал шүт оның міндетін емес, оған қатысы өзінің пікірін немесе сондай бір негізгі пікірді сұрау кезінде ғана қолданылады. Ендеше мысал келтіре кетсек, міне осы жерде біз шүт құрылымын, яғни модал жетістігін қолдандық. You should go. Бұл жерде сен баруға міндеттісің деп айтып жатқан жоқ. Ең түсінбей қалатын жағдайымыз осы. Мысалы, Болат қазір ғана кинотеатрдан келді. Енді оның досы Болаттан сұрап жатыр. Фильм қандай екен? Фильмнен ләззат алдың ба деп сұрап жатыр. Сонда, иә, ол өте керемет. Сен де оны барып көргенің жөн. Көруге кеңес беремін деген сияқты. Яғни, кеңес беруге қатысты қолданылады. Осыны шатастырып алмай. Енді бұл модал жетістіктің болымсыз құрылымына тоқтала кетсек, мысалы, мынандай тіркес болуы. Яғни, бір нәрсені істемеге қатысты қолдануы кезінде, ол қандай қасиетті міндеттейді. Мысалы, мінекей, сөйлемдерге мән берейік. You have been coughing recently. You shouldn't smoke so much. Бұл жерде алдымен жағдайдың нәтижесін айтып отыр. Яғни, сен өте соңғы кездері өте көп жөтеліп жатырсың дейді. Сен темекіні көп шекпегенің жөн. Бұл жерде де кеңес ретінде айтылып отыр. Сонда біз should not do. Do not smoke. Соны қолданып отқан кездегі біздің тағы да сол кеңес біреуге кеңес ретінде немесе біреуге жақсылық тілеу ретінде айтқанын біз біліп отырмыз. Одан бөлек, біз жаңа айта кеткеніміз must және have to модал жетістіктерімен шатастырмауымыз керек. Соған қатысты бір мысал келтіре кетсек, you should stop smoking, you must stop smoking. Бұл жерде екі бірдей модал жетістікті бір ғана құрылымда көрсеттік. Дегенмен оның екеуінің мағынасы екі түрлі. Сіз осы мағынаға қарай екі жетістікті шатастырмай үйренетін боласыз. Мысалы, біріншісіне қатысты екінші түсіндірме сөйлем. It would be a good idea. Яғни, сен темекін тастасаң, ол өте жақсы идея болатын еді, дұрыс болатын еді деген кеңес ретінде береді. You must stop smoking. Сен темекін тастауға міндеттісің. Себебі, оны жасауға тиісің деген тіркеспен қосылып тұр. Яғни, бұның салдары өте күрделі болып тұрған себепті, сен тастауға тиістісің. Қорыта келе, should және must сөздерінің айырмашылығы неде? Should модальды етістігі көбінесе кеңес ретінде қолданылады. Мысалы, I should play. Мен ойнауым керек. Маған ойнаған абзал деген сияқты. Менің ойнамағаным жөн. Менің ойнамағаным абзал деген сияқты. Айырмашылығы екеуінің егер де must қатаң мағынада қолданылса, мысалға, you must pay. Сен төлеуің тиіс. Ал should болса, кішкене жұмсағырақ түрде қолданылады. You should pay, ол сенің төлегенің жөн. You must pay, сен төлеуге тиіссің. Міне айырмашылық неде. Мысалы тағы да, you should go to the doctor. Сенің дәрігерге барғаның жөн. You must go to the doctor. Сен дәрігерге баруың тиіс. Must көбінесе заңдарға байланысты, белгілі бір ережелерге байланысты қолданылады. You mustn't break the law. Сен заңды бұзбауға тиіссің. Should кеңес ретінде қолданылса, must обязательство қатаң түрде
жасалу тиіс деп қолданылады. Болымды сөйлемде бірінші орында бастауыш, сосын should, сосын етістік таза түрінде қолданылады. Мысалға I should play. I бастауыш, should модальді етістік, play етістік таза түрінде. Must та сол сияқты. Бастауыш must етістік таза түрінде. You must pay. Келесі болым сөз түрі бастауыш shouldn't, should not дегеннің қосындысы shouldn't, кейін етістік таза түрінде. Болымызға мысал I shouldn't play, немесе I should not play. Must та соған ұқсас. Бастауыш mustn't, mustn't деген must not сөздерінің қосындысы. Бастауыш mustn't, сосын етістік таза түрінде. You mustn't break the law. You must not break the law. Сұраулы сөйлемге келгенде бастауыш пен модальді етістіктердің орындары ауысады. Мысалы, should-та бастауыш пен should-тің орны ауысады. Should сосын бастауыш, сосын етістік таза түрінде. Must-та must пен бастауыштың орындары ауысады. Must бірінші орында, бастауыш етістік таза түрінде. Мысалға, should I play? Must I tell the truth?